Бауыржан Момышұлының нақыл сөздері. Ерлік тәрбие жемісі. Жауынгерлік тәрбие әскери киімде емес, жөргекте жатыр. Солдаттың анасы, отанның анасы. Ақылды кісінің сөзі де, өзі де сүйкімді. Жақсы солдат командирге ұстаз, ал жаман, ақымақ генерал командир түгіл солдатқа ұстаз бола алмайды. Соғыстың заңы өте қатал заң. Біреудің қатесін орынсыз кешіруге болмайды. Ақкөңіл деген нәрсенің екі түрі бар. Аңғал ақкөңіл, ақылды ақкөңіл. Жалтақтардың көбі ақымақ, әкімқұмар келеді. Орынды іске, пайдалы қаталдыққа ешкім өкпелемейді. Символдық сыйлықтарды қара бастың құлқына құрбан ету қасиетсіздік. Мақтау қауіпті нәрсе. Мақтаудың екі түрі бар. Біріншісі қара ниетті мақтау, екіншісі ақ ниетті мақтау. Адамның көзқарасы мен түрі жан дүниесінің рентгені. Орынды зіркілдеу сабақ, орынсыз зіркілдеу азап. Орынды зіркілдеу жастарды дұрыс жолға, орынсыз зіркілдеу бұрыс жолға салады. Терлеп еңбек етпегеннің тілегіне жеткенін көргенім жоқ. Ежелден ер тілегі ел тілегі. Адал ұл ер боп туса ел тірегі. Опасызда отан жоқ. Отанда опасызға орын жоқ. Отаның үшін отқа түс, күймейсің. Айғаймен ала алмайсың, ақылмен, айламен басқар. Тәрбиелі тәртіптің құлы, тәртіпті елдің ұлы. Белдескеннің белін сындыр, тірескеннің тізесін бүктір. Қайратыңа әдісіңді жолдас ет, әдісіңе ақылыңды жолдас ет. Әдіссіздік, әлсіздік, ептілік те ерлік. Қарабет болып қашқанша, қайрат көрсетіп өлген артық. Берік болмай ерік жоқ. Жақсы сөз жан сүйсіндіреді. Бойға қуат бітіреді. Таяқтан тайсалмасаң, семсерден сескенбесең, жеңдім дей бер. Өмір үшін өлгенше күрес. Тәртіпке бас иген құл болмайды. Тәртіпсіз ер болмайды. Өжеттіліктен не пайда, ерлігі мен ақылы көпті батыр етпесе. Ерлік елеусіз қалмасын. Жауыңды жапыра біл, баудай түсіре біл. Қиын сәтте тізгініңді босатпай, шапшаң да шебер қимылда. Жігіт болсаң, жігеріңді жасытпа, қайратыңа қайтамын. Ұрыста тәуекел ету де ерлік. Әрқашан әскери ар-намысыңды сақта, солдаттық борышыңа адал бол. Халықтың ізгі дәстүрі біздің ең асыл мұрамыз. Адамның көтеріңкі көңіл күйі ұрыста ең айбарлы қару. Алтын басты болсаң да ардан артық емессің. Ашуыңа ақылыңды жеңдірме, өз сабаңнан шығып кетпе. Әрбір бұйрықтың орындалуы бұлжымас шарт. Жерге төр төгіп, халыққа қан төгіп қызмет етуден аянба. Анамыздың ақ сүтімен бойымызға дарыған тілімізді ұмытпау, бүкіл ата-бабамызды, тарихымызды ұмытпау. Қас батыр ұрпағы бардың өлсе де арманы жоқ. Жеңіс шайқасқа дейін шыңдалады. Өсер елдің баласы әкеден де асып түсер. Кіші пейілділік, адамгершілік көркі. Жауынгерлік борышты өтеу жеңіспен бірдей. Тексізден тезек артық, арсыздан айуан артық. Өзін аяған дұшпанға дос, жанын аяған тәніне жау. Қырағының өзі де, көзі де батыр. Әркім әр жағдайда өледі, ақымақ та, ақылды да өледі. Бірақ қалай өлу басқаша. Тәртіп тән үшін, ынтымақ жан үшін керек. Тізе бүгіп тірі жүргеннен тіке тұрып өлген артық. Ана үшін аянба, ант ұрады. Бала үшін аянба, бетің күйеді. Ел үшін аянба, жігіттілігіңе сын. Ел дегенде езіліп, жұрт дегенде жұмылып істе. Батыр батыр емес, батырларды бастаған батыр. Ашу ызасыз жек көру мүмкін емес. Сыртқы тәртіпсіздік адамның ішкі кемшілігі. Ұшқынсыз от тұтанбас. Қашу жаудан құтылудың жолы емес, өлімнен де жаман, ауыр опасыздық. Мейірім болмаса сүйе де алмайсың. Бұйрық алғыр басшының ой арманы. Әскерсіз қол басшы қауқарсыз, басшысыз әскер әлсіз. Сын ерді шыңдайды, қорқақты қинайды. Адамзатқа өмірден ар қымбат, өлімнен де ұят күшті. Қорқақ, дөрекі әрі ақымақ. Батырға Сырдың суы сирағынан келмейді. Қорқаққа батпақ та, кедергі шалшық та бөгет. Атқа мініп жүре алмайтын жуас та, асау, жебе де қысқа, тартпа да бос. Ердің үсті де қолайсыз, тізгінді ұзын көрінеді, барлық сылтауды жайып салады. Алғырлық ойдың ішкі мазмұнын нұрландырып тұрады. Қанатты сөздің қарапайым сөзден айырмасын сергек құлақ, алғыр ой ажыратады. Ақылгөйлік кейде өнегесіздікке тірейді. Тәртіп кейде тәртіпсіздікті тудырады. Екі жүзділіктің балын татып жүргеннен, әділдіктің ащы уын ішкен артық. Өтіріктің қанатын қомдағанша, ауыртпалықтың жүгінен бүгілген артық. Өзін сыйламаған, басқаны сыйлауға қабілетсіз. Барлық халық барлық ұлы және тамаша нәрселерді жасауға қабілетті. Өзінің ұлтын сыйламаған, ұлтын мақтаныш тұта алмайды. Ол сөз жоқ, арамза, тексіз әрі қаңғымас. Тәуекелсіз жеңіс жоқ. Ұлттық рух бұл асыл қасиет. Ұлтшылдық бұл ұлт ішіндегі жеке адам бойындағы көркеуделік. Баққанның бағынан сұңқардың соры артық. Жақсы командир жауынгерін зор етеді, жаман командир офицерін қор етеді. Әр адамның мінезі астындағы тұлпары. Соның ағынымен адамдар өмірден зымырап өтіп жатады. Ызаңды айтпа, ызадан соңғы ындының ықыласың